Ақып жалғастырамыз. Ақтөбе облысында биыл 12 ауылға газ құбыры тартылады. Осылайша көгілдір отынды тұтынып отырғандардың үлесі 94,4%-ке жетпек. Жыл соңына дейін 9 мыңнан астам адам көмір тасып, от жағу бейнетінен арылады. Бұл мақсатта бюджеттен 13 миллиард теңге бөлініп отыр. Сондай-ақ облыс орталығына дейін Бұқара-Орал магистральды газ құбырынан үшінші желі құрылысы басталады. Бұл Ақтөбе қаласы мен іргелес елді мекендерді көгілдір отынмен үздіксіз қамтамасыз ету үшін қажет. Бұл жобаның қазір жобалық сметалық құжаттары реттеліп, мердігер анықталып жатыр. 2023 жылға бюджеттен 4 миллиард 900 миллион теңге қаржы бөлінеді. Жалпы құны 43 миллиард 400 миллион теңге.